Еуразия туристик салықтыру кешенінде оқушылар арасында облыстық жайық толқыны фестивалі өтті. Қолөнер сынына фестивальдің аудандық және қалалық кезеңдерінің жеңімпаздары қатысқан. 16 команда 6 номинация бойынша бақ сынады. Жайық толқыны фестивалі оқушылар арасында тарихи мәдени мұраларды сақтау және ұлттық құндылықтарды дәріптеу мақсатында жыл сайын ұйымдастырылады. Дәстүрлі сипат алғанына қарамастан, оқушылар қолөнер сынына зор ықыласпен қатысады. Биыл облыс және қала мектептерінен 98 оқушы ісмерлігімен шығармашылық қарым қабілетін танытуға ниет білдіріпті. Фестиваль негізінен 6 номинациядан тұрады. Жалпы облыс бойынша 12 аудан және облыс мектептері қатысуда. Жалпы 16 команда және 98 оқушы қатысып отыр. Енді бұл жарыстың мақсаты негіз фестивальдің ұлттық салт-дәстүрімізді насихаттау, мәдениетімізді дәріптеу және балалардың шығармашылығын шыңдай арқылы сонымен қатар кәсіби бағыттау болып табылады. Ұйымдастырушылар қолөнермен тұрақты шұғылданып жүрген балалар үшін мұндай форматтағы жарыстар болашақ мамандықты айқындап тәжірибе қалыптастыруға септігін тигізетінін айтады. Жәнібектік Динара Тастанова ойып өрнек салады. Өз қолымен бесік киіз үй жасап, ойсылғара тұқымын қуыршақ тігіпті. Әр туындысы ерекше ұқыптылықпен жасалып, оюымен өрнектелген. Мен қолөнермен 2022 жылдан бастап айналысып жатырмын. Менің жұмыстарым бар. Осындай оюларды өзім оямын. Осындай шаблон арқылы. Шаблонды фетрге қойып, осылай белгілеп қиылуға болады. Маған осы жарыс өте ұнап жатыр. Мен осы жарыста бірінші рет келіп тұрмын. Екі күнге жоспарланған фестиваль жас аспаз, жас күйші, жас көркем сөз шебері, жас шебер, жас дизайнер, жас мобилограф номинацияларын қамтыды. Биыл жас мобилограф аталымына қатысқан үміткерлер фестиваль барысын бейнеге түсіріп, монтаждап әділғазы алқасына табыстады. Қатысушылар арасында шығармашылық додада алғаш рет бақ сынағандар да бар. Айым Сүйменова, Эльмира Рахмешова, Олег Писаренко, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.